Бүгін қазақ елінде тайквандоның негізін қалаған әйдік спортшы Мұстафа Өзтүріктің туған күні. Есім сойы түрік жұртына танымал тұлғаның құрметіне арналған вело шеру басталды. Игі бастаманы қолға алған вело шабандоз әрі арнамыздың тілшісі Ернат Рахметұлы. Бір өзі салалық министрлікпен Қазақстан тайквандо федерациясы атқару тиіс шаруаны қолға алып, Мұстафаның өнегелі өмірін көпшілікке насихаттап жүр. Қазір Өзтүріктің есім сойы спорт саласындағы басшылық тарапынан ескеріле бермейді. Осы олқылықты қатардағы әріптесіміз толтыруға тырысады. Ернат мұзбала спортшының 70 жылдығына арнап 70 шақырымды жүріп өтеді. Ол атақты спортшыны тайквандо бәйтерек деп есептейді. Сол үшін сапарын бәйтерек монументімен бастады. Әрі қарайып Мұстафа Өзтүріктің бабасы Қабанбай батыр кесенесіне барады. Осылайша салауатты өмір салтын насихаттап, қазақ-түрік бауырластығына үлес қосуда мақсат еткен. Бұл Ернаттың 15-ші сапары. Бұған дейін әріптесіміз республикалық және халықаралық шерулер ұйымдастырған еді. Мұстафа Өзтүрікке арналған велошерудің көздеген 4 мақсаты бар. Еске алу, рухына тағзым ету және ол кісінің өнегелі өмірін еңбегін насихаттау. Астана қыс ерте түседі ғой. Осындай мезгілде адамның мүмкіндіктерін көрсету, бір шыдам, төзім, саламатты өмір салтты ұстану дегенді бір жастарға үлгі ретінде көрсеткім келеді. Осы Мұстафа Өзтүрік арқылы қазіргі Қазақстан мен қазіргі Түркияның арасындағы бауырластықты, ынтымақтастықты, достықты тереңдетуге, насихаттауға да үлес қосқым келеді.